Мәжіліс депутаты Николай Лагутов Алматы облысының Қапшағай қаласында болды. Іссапар аясында депутат жергілікті мекемелердің жұмысымен танысып, қызметкерлермен кездесті. Толығырақ тілші материалында. Қызметтік сапары Николай Лагутов Қапшағай гарнизонының қызметкерлерімен кездесуден бастады. Жиында депутат мемлекет басшысының биылғы жолдауын талқылап, әлеуметтік қамсыздандыруға қатысты айтылған тапсырмаларды сөз етті. Жиналған әскери қызметкерлер өздерін толғандыратын сауалдарын қойды. Әскери қызметкерлер жалдамалы тұрғын үй, келісім шарт бойынша әскери қызметке ауысу, коммуналдық төлемдерді өтеу жөніндегі мәселелерді көтерді. Алдымызға үлкен міндеттер қойылып отыр. Сондықтан да бұл мәселелерді тез арада шешуіміз керек. Бұдан соң мәжіліс депутаты Нұр Отан партиясының қалалық филиалында жергілікті маслихат депутаттармен кездесу өткізді. Басқосуда мемлекеттік жекеменшік серіктестік арқылы қала мен өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту, Еуразиялық экономикалық одағы аясында шағын және орта бизнестің жұмыс істеуі талқыланды. Халықты ауызсумен және газбен қамтамасыз ету, жол жөндеу жұмыстары, темір жол мен жүк тасымалдау қызметіне қатысты мәселелер де сөз болды. Жергілікті билік өкілдері Қапшағай су қоймасындағы су деңгейінің азайғанын және суды тазалау станцияларының ескіргенін айтты. Бұл жаңағы 68 жылдың салынған кәріздік тазалау станциясы бүгінгі күні уже барлық өзінің нормативтерінен уақытынан бәрі өтіп кеткені байқалып жатыр. Сонда да осы кісіге айтқанбыз, бұл кісі қазір тағы да оны бақылауға алып жатыр, осыған жәрдемдесеміз деп жатыр. Сонан кейін жаңағы көлдің деңгейі түсуіне байланысты бүгінгі күні өте төмен түсіп кетті, 2,5 метрге шейін жаңағы судың деңгейі түсіп кетті. Сонымен қатар Николай Лагутов Қапшағайда былтыр ашылған Ақдидар қазақ балабақшасының жұмысымен танысып, қызметкерлермен кездесті. Балабақшада барлығы 370 бала бар, 33 тәрбиеші еңбек етеді. Жалпы Қапшағайдағы жеткіншектердің 75% балабақшамен қамтамасыз етілген. Депутат бұл көрсеткішті 100%-ға жеткізу керектігін айтты. Қызметтік сапарының соңында Николай Лагутов қаладағы кәсіпорындардың бірі Полимер Металда болды. 10 жыл бұрын құрылған кәсіпорында 140 адам еңбек етеді. Зауыт жылына 300 мың шаршы метр панель шығарады. Мәжіліс депутаты кездесулер барысында көтерілген мәселелердің барлығын өз бақылауына алатындығын айтты. Динара Сарвар, Кенже Әміреев, Алматы облысы, Қапшағай қаласынан.